достар, мен сіздерге алақанда Нидерланды корольдігінен сәлем жолдап тұрмын. Бұл елдің аумағынан біздің солтүстік Қазақстан облысы 2,5 есе үлкен. Елестетіп көрдіңіз бе? Сөйте тұра, голландиялықтар ауыл шаруашылығы өнімдерін экспорттау бойынша әлемде екінші орынға ие. Сондай-ақ, осы шағын ғана мемлекет адам өмірін жеңілдететін озық технологияларды қолданысқа енгізген бірегей ел. Біздің бүгінгі тақырып Еуропадағы инновациялар. Қызықтың барлығы алда. Инновация. Роттердам жаңа білім мен озық технологиясының орталығы. Дәл осы шаһарда түрлі компаниялар адам өмірін жеңілдететін, қауіпсіздігін қамтамасыз ететін ақылды шешімдер қабылдайды. Дәл осы портты қалада Нидерландыдағы ең ірі инновациялық жобалардың басым бөлігі жүзеге асырылады. Мәселен, табиғаттың, адамзаттың игілігіне қызмет жасайтын жобалардың авторы Даан Рузегаард. Мынау ауа тазалайтын әлемдегі ең үлкен мұнара. Ауаны сорып, тазартып шығарады. Биіктігі 7 метр. Алюминийден жасалған. Күннен қуат жинайтын панельдермен жұмыс істейді. Айтсам сенбейсіз ғой. Күніне бар жоғы 1700 ваттқана электр тоғын жұмсайды бұл құрылғы. Демек, біз қазір ең бір таза ауамен тыныс алып жатырмыз ба? Иә. Ауаның тазалығынан шығар. Қояндар көп жүреді осы маңда. Жалпы мұнара үлкен футбол алаңындай ауданды тазарта алады. Негізінен қоғамдық саябақтарға арналған. Исланд аймағында гүл, жеміс өсіретін жылыжай иелері көп. Олар негізінен жағалау жағасына жайғасады. Өйткені ол жердің климаты жайлы, күн сәулесінің жарығы жеткілікті. Сондай фермердің бірі Миранда. Біз қызанақтарды кокос шымтезегінде өсіреміз. Топыраққа мүлде қажеттілік жоқ. Жылы жайымдағы тазалықты байқаған шығарсыз. Міне, оның сыры осыда. Сондай-ақ, тамшылатып суару технологиясын қолданамыз. Ең бастысы, мұндағы өсімдіктерге жайлы климаттық көрсеткіштерді датчиктер арқылы бақылаймыз. Еуропалық экономиканың қарқынды дамуы, әлгерлеуі бәсекеге қабілетті болу үшін аса маңызды. Сондықтан, Еуропалық одақ нарықты сапалы тауармен, жаңаша қызмет түрмен қамтамасыз етуге септігін тигізетін инновацияны қолдайтын саясат пен бағдарламаларды жүзеге асырады. Бұл ретте 17 миллионға жуық халқы бар Нидерланды корольдігі жарқын мысал бола алады. Былтыр бұл ел құны 90 миллиард еуроға тең ауыл шаруашылығы өнімдерін экспорттаған. Бірақ нидерландықтар үшін сан емес, сапа маңызды. Сондықтан олар агросекторды дамыту концепциясын үздіксіз жетілдіріп отырады. Ал ресурспен әрі мол, әрі құнарлы һәм пайдалы өнім алу үшін түрлі супертехнологияларды ойлап табуда. Мен фермердің қызымын. Әкем гүл өсіретін. Сондықтан бала кезімнен бақшаның барлық қыр-сырын сіңірдім. Менің бұрынғы жолдасым да фермер еді. Ол қызанақ егетін. Екеуміз Томми Снак, яғни Томидің жеңіл тіске басары атты қызанақ түрін ойлап таптық. Ол өрік сияқты. Майда-майда. Жеуге ыңғайлы. Білесіздер, адам күніне 250 грамм көкөніс тұтынуы керек. Біздің кішкентай 10 қызанақты жеп алсаңыз, ағзаңызға қажетті норманың 30%-ын өтедім деп ойлай беріңіз. Ал дұрыс тамақтану денсаулық кепілі. Қазір Томми Снак торты әлемге әйгілі. Ендеше 11 жылдық тарихы бар қызанақ әлеміне қош келдіңіздер. Нидерландиялық суретші, архитектор, дизайнер Даан Рузегаард та өз есімімен аталатын дизайн студиясын 11 жыл бұрын құрған. Бұл мекеме болашаққа бағытталған идеяларды жүзеге асырады. Ұрандары таза ауа, таза су, таза энергия. Біздің офисте 25-32 адам бар. Ал студияның барлық қызметкерлерін қоссақ, 380-ге жуық адамнан тұратын үлкен командамыз. Қазір бір мезетте
22 жобамен қатар айналысып жатырмыз. Алдағы уақытта ғарыш кемелерінің ұшырғаннан кейінгі қалдықтарды өңдеуді қолға аламыз. Энергия жинайтын батпырауықтар жасаймыз. Біз жүзеге асырған ең сәтті жоба Ван Гог жолы. Әйгілі суретшінің 125 жылдық мерейтойына орай Ван Гог қорынан тапсырыс түсті. Мен көп ойландым. Сосын суретшінің 1883 жылы өмір сүрген, жұмыс деген жерін тауып, сол аймаққа веложол жасадық. 2 жылда аяқтадық. Ол веложолдың ерекшелігі Ван Гогтың «Жұлдызды түн» атты туындысын көз алдыңызға елестетеді. Бұл жол болашақ пен тарихтың арасын жалғап тұр. Яғни, түнде асфальт жарқырап жанады. Күндіз күн көзімен қуатталады. 10-15 жыл қызмет етеді. Ай сайын жолды жуып, тазалап отыру керек. Көшірмесін жасау қиын. Біраз мықтылар тырысып көрді, бірақ болмады. Әлемдегі ең танымал веложолдардың бірін айналды. Нидерланды жаңа технологияны мақты меңгерген Еуропадағы бірден бір ел. Өздерінің Smart City ақылды қала зертханасы бар. Мұнда стартап жобаларды жүзеге асыруға барынша жағдай жасалған. Стартап визалары жеңіл беріледі. Дәл осы елде ең алғаш рет жүргізушісіз автобустар іске қосылды. Көшені, тұрғын үйлерді жарықтандыруға, көліктерді қуаттауға энергия жинайтын автомобиль жолы мен велосипед жолы төселді. Ақылды қалада ең алдымен бүкіл жарық сенсорымен өшіп жануы тиіс деп ойлаймын. Қаланың сыртында энергия жинайтын батпырауықтар болса, олар бүкіл қаланы жарықпен, қуатпен қамтамасыз ете алатын еді. Қаланың көлеміне қарай 4-5 саябақ ашу керек. Ол маңның ауасы қаламен салыстырғанда таза болуы тиіс. Сонда адамдар қаламен саябақтың ауасының айырмашылығын сезіп, сана сезім оянады. Біз биялаңын ұйымдастырдық. Бұл да аса сәтті жобамыздың бірі. Адамдар билегенде ол жерде энергия пайда болады. Көбірек энергия алу үшін жастарды биялаңына келуге ынталандырдық. Оларға маңызды бір шешімдерді жүзеге асыруда осылайша рөл бердік. Архитектор Даан қоғамға қоршаған ортаға пайдалы жобаларын шын жүрекпен жақсы көреді. Оларды жүзеге асыру үшін бар ынта жігерін аямайды. Және барлық адамды жанашырлықпен, таза ниетпен ерінбей еңбек етуге, табиғатты аялауға үндейді. Жайлы өмір сүру үшін жаңа идеяларға инвестиция тарту қажет. Әйтпесе, дарынды жастар қолайлы өмір іздеп шетелге көшуі мүмкін. Сіздің ақшаңыз көп делік, бірақ мына ластанған экология сіздің өміріңізді 7 жылға қысқартса ше, немесе 6 жасар қызыңыз қатерлі ісік ауруына шалдықса ше, ондай жағдайда сол қаражаттың маңызы қала ма? Ойландыратын мәселе ғой. Сондықтан меніңше, әр мемлекет үшін дәстүрлі капиталмен қатар таза энергия, таза ауа сияқты жұмсақ капиталда маңызды ұғым болуы шарт. Сонда ғана ақылды қалада баланс сақталады. Ал дизайн мен инновациялар осы тепе-теңдікке қол жеткізуге септігін тигізеді. Фермер Миранда да қызанақтарын дәл Даан сияқты сүйеді. Жылыжай оның шаңырағы сияқты. Өз ісіне құрметпен, жауапкершілікпен қарағанның нәтижесінде қазір олардың жылыжайында 84 түрлі қызанақ жай қалып тұр. Мені қызанақтарды неге жақсы көреді деп ойлайсыз? Өйткені олар әртүрлі және жоғары сұранысқа ие. Қияр өсіруге де болатын еді. Бірақ олар біркелкі ғой. Жасыл, кейде сары. Ал қызанақты біз мынадай технологиямен өсіреміз. Алдымен тұқымды топыраққа салып, 2 сантиметрге дейін өсіріп аламыз. Сосын оны кесіп алып, өсіп тұрған қызанақтың мықтырақ тамырына түйреуішпен жалғаймыз. Кәдімгі операция ғой. 2 күннің ішінде қызанақ тамырланады. Сосын оған түтікшемен су жібереміз. Күніне әрбір өсімдікке 4-6 литр су жұмсалады. Артылған су басқа түтік арқылы бассейнге жиналады. Сосын міндетті түрде оның құрамындағы минералдарды, тыңайтқыштарды тексереміз. Жетпегенін қосып, қайтадан өсімдіктерді суарамыз. Міне осылайша суды үнемдейміз. Әрі сыртқа төкпейміз. Яғни қоршаған ортаны зиянды заттармен ластамаймыз. Қазір экологиялық проблема тым күрделенген. Біздің ауа тазартатын мұнарамыз әрине бұл мәселені толық шеше алмайды. Бірақ біз қоршаған ортаның ластанып жатқанына адамдардың назарын аударуды, қаладағы түтінді кішкене болса да сұйылтуды мақсат еттік. Әр адамның таза ауамен тыныс алуға құқығы бар. Біздің мұнара бір сағат ішінде 30 мың куб метр ауаны, былайша айтқанда бір футбол алаңына тең аудандағы ауаны сорып, қайта тазартып шығарады. Ол ауа қаланың ауасымен салыстырғанда 20-70% таза болады. Мұнараны Роттердамда орнату үшін 10-14 ай уақыт керек болды. Ал идеяны іске асыруға краудфандинг платформасын қолдандық. Нәтижесінде 50 000 евро жиналды.
негізі оның құны 400 000 мен 12 миллион евро аралығында. Нидерланды негізінен түрлі зерттеулер дизайн жасау үшін өте жақсы қап. Мына студиямызда Ашарда ешкімнен көмек алған жоқпыз. Арнайы салық режимі жоқ. Бар тапқан табысымызды жаңа жобаларды жүзеге асыруға жаңа тұтынушылар іздеуге жұмсаймыз. Біз мемлекеттен ешқандай көмек, субсидия алмаймыз. Алған жоқпыз. Жеке компания болғандықтан бәріне өз еңбегімізбен, маңдай терімізбен қол жеткіздік. Бірақ ол тараптан көмек болса, әрине қуана-қуаналар едік. Ал мұнда бизнесіңді тіркеу үшін алдымен қор ашқан дұрыс. Сонда қор арқылы тіркеу жеңілірек болады. Біздің студия алдағы уақытта көрмей ұйымдастырады. Сонда адамдардың қоршаған ортаға, әлемге қалай әсер етіп отырғанын көрсетеміз. Адамдар судың, ауаның таза болуына өздері атсалысу керек. Біз ауа тазартқыш мұнараның ішіне жиналған түтін мен шаңның түйіршіктерін нығыздап, әшекей бұйым жасаймыз. Мысалы, 1000 кубметр тазарған ауаның қалдығынан 1 кубик шығады. Енді есептеңіз, ауасы тым лас аймақтардан 3500 осындай әшекей шығаруға болады. Қаншалықты лас ауамен тыныс алып жүргеніңізді түсіндіңіз бе? Біздің жүзіктері соны еске түсіреді. Қазіргі таңда жас жұбайлар бір-біріне осы жүзіктерді үйлену тойында сыйлап жүр. Европада инновация үшін қолжетімділік маңызды. Миранданың жылы жайыда Даанның дизайн студиясы да қоғамдық орын тәрізді. Кез келген адам келіп, аралап көруіне болады. Ішіндегі тіршілікпен танысады. Ал Миранданың қызанақ әлемінің жанынан ауыл шаруашылығы секторымен айналысатын 40 компания бірігіп, таныстыру оқыту орталығын ашқан. Олар Нидерландының ауыл шаруашылығы саласындағы ең үздік, ең сәтті бизнес тарихты түсіндіріп, сатумен айналысады. Жылы жайға қатысты біздің жиған тәжірибеміз де, біліміміз де мол деп сенімен айтам. Голландиялық жылы жай құрылысшылары әлемнің түкпір-түкпірінде жұмыс істейді. Мен жылы жай салғысы келетін қазақстандық фермерлерге алдымен не өсіретінін анықтап алуына кеңес берер едім. Көбісі бірінші жылы жай салады. Сосын не өсіретінін ойланады. Бұл дұрыс емес. Өйткені әр көгініске арналған жылы жайдың өз стандарттары, құрылысының ерекшеліктері болады. Сондай-ақ, бізде мұқты қызанақ селекционерлері де бар. Олар Қазақстан климатына арналған сорттарды, оны өсірудің әдіс тәсілдерін, инновациялық технологиясын әр фермерге жеке-жеке үйретуге дайын. Біздің жобалардың 80% халықаралық деңгейде жүзеге асады. Мысалы, білесіздер, Бейжің аспанын түтін жауып тұрады. Қытай біздің мұнарамызды өндіру құқығын сатып алды. Ол жақта жергілікті серіктестеріміз, инвесторлар бар. Компаниямыз Бейжіңдегі мұнараны іске қосып, сапасын тексеріп тұруға ғана араласады. Келесі кезекте Мексика, Корея, Польша, Нидерландыда, яғни өзімізге де орнату жоспары тұр. Жалпы алғанда, мұнара жобасына таяу шығыс пен Азия елдері үлкен қызығушылық танытуда. Даан Рузгаард ауа тазартқыш мұнара Алматы қаласына да артық етпес етпейді. Ал Миранда Вандененде Нидерландының экспорт бойынша озық тұрғанын сапа стандартын қатаң сақтауымен байланыстырады. Мәселен, зиянкестерді табиғи жолмен жою үшін жәндіктерді әдейі жылыжай ішіне жібереді. Ең бастысы олардың саны зиянкестермен бірдей болу керек. Сонда ғана бір-бірін жояды. Егер бір кем болса, өсімдікті жей бастайды. Тіпті өсімдіктерді тозаңдандыру үшін арнайы компаниядан ішінде 90 жай ара, бір аналық арасы бар қорап сатып алады. Рас, біз қызанақ болсын. Жалпы ауыл шаруашылығы өнімдерін экспорттау бойынша әлемде ақыштан кейінгі орындамыз. Бірақ экспортқа шығару талаптары өте қатаң. Өнімнің сапасы ғана емес, еңбектің, қоршаған ортаның, зиянкестермен күресудің, суды пайдаланудың сапасы, сапаны бақылау сертификатының стандарттарына сай болу керек. Әйтпесе, дүние жүзін айтпағанда, Еуроодақ көлемінде де өнімінді сата алмайсың. Еуроодақ елдерінің ішінде Германияның тауарға талабы қатты. Әсіресе, зиянкестермен күреске аса мән береді. Біз мүмкіндігінше өнімімізді зиянкестерден табиғи түрде қорғауға тырысамыз. Бірақ кейде амалсыз химикат пайдалануға тура келеді. Міне осы тұста сапа бақылауынан өтпей жатамыз. Тағы бір мәселе, кейбір өнім түрлерінде сата алмайсың. Мысалы, қиярдың пішімі қисықтау болса, бітті. Ол қоқысқа кетеді. Бірақ оның бір шешімі бар. Осындай жарамсыз болып қалған өнімдерден соустар, сорпалар дайындайтын өндірушілер бар. Бұл өте керемет деп ойлаймын. Бізде ондай қалдықтар көп қалады. Оны ысырап етпей, солай пайдалы асқа айналдыру дұрыс шешім.
статистикалық мәліметке көз жүгіртсек, 2011 жылдан бері кем дегенде бір инновациялық жобаны жүзеге асырған еуропалық компаниялардың 79% 2019 жылға қарай тауар айналымының 25% өсуіне септігін тегізеді. Ал инновациялық өсімді қамтамасыз етудің басты шарты шағын және орта бизнесті дамыту. Қазіргі таңда жеміс өндірушілер өнімдерін сату үшін сұраныс тізбегімен өзара тығыз байланыста болуы тиіс. Оның ішінде супермаркеттер, логистика жолдарын қатаң қадағалау керек. Менің ойымша, ең ұтымды бағыт бірнеше фермерлердің ынтымақтасып, өнімді онлайн платформа арқылы сату. Сонда шығындар көлемі азаяды. Жастайымның кәдімгі бетоннан салынған панельді үйде өсіп, әрдайым табиғатта, ашық далада ойнауды жақсы көрдім. Ер жеткенде де осы мінезімнен айныған жоқпын. Өз айналаңды, қоршаған ортаны жақсарту өз қолымызда. Оған биліктің шешімін, рұқсаттарын күтудің қажеті жоқ. Дәстүрлі архитектураны ұмыту керек. Бұл тым ескірген, аса қымбат технология. Ең бастысы – қиялдау. Идеяларды жүзеге асыруға деген талпыныспен қажырлы еңбек керек. Қызанақтарды мен шын жақсы көрем. Мына жаңа келген қызанақ талдарының әдемілігіне қараңдаршы. Бірнеше айдақ жаңа, пайдалы, дәмді жемістер өсіп шығады. Табиғаттың ғажабына қалай сүйсінбейсің? Оған қоса, 2050 жылға қарай жаһандық деңгейде 9 миллиардқа жуық адамды тамақтандыру қажет болатыны мәлім. Технологияларды құрал ретінде пайдалану жақсы, алайда олар креативті идеясы жүзеге асырылғанда, біз жай ғана робот іспетті күйде қаламыз. Қиял, идеялар мен технологияларды қоса дамыту, менің ойымша, озық қоғаммен қолайлы өмір сүретін ортаны жасау жолында өте маңызды. Бұл кішкентай ел 4 әлемді азық-түлікпен қамтамасыз етіп отыр. Бұл кішкентай ел адамы көп мегаполистегі сан алуан мәселені заманауи тәсілдермен, технологиялармен ұтымды шешуде. Тұрғындардың қауіпсіз әрі жайлы өмір сүру үшін толық жағдай жасалған. Сондықтан құрметке ие. Ал біздің Еуропа бойынша сапарымыз одан әрі жалғасады. Келесі кездескенше.